Свечаны қалай таңдаймыз? Свечаны дұрыс таңдамау бұл көліктің трайт етуіне әкеліп соғатын негізгі себеп. Сол себептен свеча 3-ке бөлінеді. Осыны біз жақсылап біліп алуымыз керек. Көліктің қозғалтқышы да объемына қарай бөлінеді. Сол себептен холодный, средний, горячий болып свеча 3-ке бөлінеді. Біз оны қалай ажыратамыз дейтін болсаңыз, свечаның үстінде мынандай калильное число дейтін сан болады. Мында мысалы 16 тұр. Яғни 1 мен 1-6-ның арасындағы мотор бұл горячий мотор болып есептелінеді де, бұған мынау секілді холодный свеча салынады. Енді 16 менен 20 деген сөз бұл 1:6 екі объемдағы двигательдерге қойылады. Мысалға міне 20. Бұл 1:6 екі объемдар арасында жүреді. Ал енді 20-дан 31-ге дейін бұл 2-ден жоғары 3-ке дейінгі немесе 3-тен жоғарғы объемдағы көліктерге жүреді. Егер біз осы калильное число дұрыс таңдамайтын болсақ, онда көлік міндетті түрде трайт етіп дұрыс жүрмейтін болады. Свеча таңдаудағы негізгі мәселе калильное число.